Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласын қалай жаңғыртуға болады? Ақтауда Қытай, Румыния, Түркия және ТМД елдерінен барған қала басшылары мен ірі құрылыс компанияларының жетекшілері бас қосып осы сұрақ төңірегінде ой толғады. Өзара тәжірибе алмасып, өздік жобалармен бөлісті. Шетелдік меймандар еліміздің апатты жағдайдағы тұрғын үйлерді жою бағдарламасына қызығушылық танытып отыр. Мемлекет пен жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылатын бағдарлама миллиардтаған бюджет қаржысын үнемдеуге мүмкіндік береді. Жиын барысында Ақтау мен Қалмақ Республикасының астанасы Элиста қалаларының басшылары өзара бауырластық байланысты орнату туралы келісімге қол қойды. Каспий жағалауындағы Ақтау қаласы осымен әлемнің 8 қаласымен бауырлас атанды. Апаттық үйлерді қалпына келтірудегі мәселе барлық елдерде, барлық қалаларда үлкен проблема. Соның біз ақтаулық бағдарламасын жасақтап, жеке инвестордың қаржысына үйлер тұрғызып, тек қана мемлекет өз тарапынан жер бөледі, инфрақұрылым жасайды, қалғанын бәрін жеке инвестор өзі жасайды. Осы бағдарлама бәрінің қызықсыуын тудырып отыр. Вот этот вот обмен. Бүгінгі жиынның біз сияқты шаһар басшылары үшін берері мол. Бүгін өз тәжірибемізбен бөлісіп, тиісінше өзімізге қажетті мағлұматтар алдық. Сіздерде осы салаға мемлекет қаржысымен қоса жеке инвесторлар тарту ісі кеңінен жолға қойылыпты. Бұл түйткілді мәселені шешудің ең тиімді жолы деп ойлаймын.